осы келген қонақтарымызға деген арнайы сыйлықтарымызды ұсынуды жөн көріп жатырмыз. Қош келдіңіздер. Енді жалпы қазір енді бүгінгі тойдың қонақтары басым көпшілігі әке аналарымыз, ата әжелеріміз. Сондықтан да қазір жалпы тойдың, қазақтың тойы тәрбиенің тау бесігі, тәрбиенің ордасы десе артық айтқанымыз болмас. Сондықтан да қазір ортаға шыққан қонақтарымызға сыйлық берер кезде, сыйлық ұсынатын сәтте біреудің күйеуін, біреудің әйелімен билетіп жарыстырмай қояйық. Өз әдемімен, еркімен, өзінің жолымен әдемі сыйлықтарымызды ұсынайық. Енді жаңа осы той иелерінен сұрап жатырмыз, отау құрғандарыңызға қанша жыл деп? 39 жыл деді. Алтын той көріңіздер деген жақсы тілекте болдық. Енді жалпы қазір мен ортаға бір 5 жыл алдырғым келіп тұр. Осы ортаға маған үйленгендеріне 1 жыл мен 10 жыл аралығында уақыт болған бір отбасы болса, келсеңіздер. Үйленгендеріне 1 жыл мен 10 жыл аралығында уақыт болған. Бар ма? 1 жыл мен 10 жыл аралығында үйленген. Үйленгендеріне 1 жыл мен 10 жыл уақыт болғандар. Ну, примерно, келеді 10 жылдан асып кетсе де ештеңе болмайды. Келсін ортаға. Мына жақтан біздің нағашыларымыз, жұмыстастардан болса. Келіңіздер. Келіңіздер ортаға. Қош келдіңіздер, қосып қойсаңыздар болады. Қойып қос! Рахмет, енді келесі жұп үйленгендеріне 10 жыл мен 20 жыл аралығында уақыт болғандар бар ма? 10 жыл мен 20 жыл аралығында. Қош келдіңіздер! Рахмет. Енді келесі үйленгендеріне 20 жыл мен 30 жыл аралығында уақыт болғандар. 20 мен 30 жыл аралығында. Бар ма? Бар шығар енді. Келіңіздер. Қош келдіңіздер. Қойып қос. Негіз ер адамдар шақырып алды әйелін. Рахмет. Қош келдіңіздер. Қоса қойыңыздар. Рахмет. Енді келесі 30 жыл мен 40 жыл аралығында уақыт болған үйленгендерде. 30 жыл мен 40 жыл аралығында. Құрдастар, келіңіздер 1 жыл ортаға, 1 отбасы ортаға келсеңіздер. Апам ойда. Келіңіздер. Стоп. Жоқ, бір семья керек маған тек қана. 1 жұп, 30 жыл, 40 жыл аралығында уақыт болған 1 жұп ортаға. Ау, толып қалды. Рахмет. Сіздер, көке шайға сөйлесеңіз болады орныңызға. Шайға сөйлесіңіз орныңызға. Так, 4 жұп шықтық. Енді Алла бұйырса алтын той көрейін деп жатырған. 40 жыл мен 50 жыл аралығында уақыт болған. Болмаса алтын той көрген. Самый старший. Біздің стажы көп. Қолақтарымыз міне келе жатыр. Қосылайық. Самый стажы отбасы ортаға келе жатыр. Қосылайық. Бұл кісілерге не істесерден шығараса. Рахмет. Енді стаж бойынша тұрыңыздар. Теңіз бірінші, бізде мына жақта. Чек арғарай барамыз. Стажы көріп, чек арғарай барамыздар. Бірінші келіңіз ортаға. Теңіз. Ортаға келіңіздер. Таныс мана есіміңіз? Сайлау. Ортаға шығыңызшы бүгін. Кім боласыз әулетке? Күйеу баласы. Әулеттің күйеу баласы. Отау құрғаныңызға қанша уақыт болды? 15 жыл. 15 жыл. 15 жыл аралығында жақсылықта, бақытты да, қызықты, қуаныш сәттерді бірге көрдіңіздер. Точно айы күні есіңізде ме? Қуаныштың ба? Сіздің үйленген уақыт? Сентябрь 18-і?
Сентябрьдің 18-і. Рахмет. Бізге келесі есіміңіз Уанбек. кім боламыз? Балдыз. Балдызы, қосып қойсаңыздар балады. Қанша жыл? 15 жыл. 15 жыл. Айы күні? 11 сентябрь. Күн? 15. 11-ші қыркүйек. Сентябрь күні күшті. Да? Бізген сөйтіп уақытта кеңіздер ортаға. Есіміңіз? Марат. Кім боламыз? Зейін. Жиен. Қол соғайық, жиенге қол соғайық. Жиенге қаттырақ қол соға керек. Жиен. Қанша жыл? 30 жыл. Қол соғайық, керемет. Күндіз тойда қатты, алға берсе алып тойға бірге қадам басыңыздар. Айы күні? Ноябрьдің 5-і. Ноябрьдің 5-і. Рахмет. Қош келдіңіздер. Есіміңіз? Алтынбай. Кім боламыз? Алтынбай. Кім боламыз? Құрдас болам. Құрдас? Құрдастар! Қол соғайық! Қанша жыл дейді? Тойда жүріп, қайт болмайды. Мен естіп жоқ айтып. Одан кейін айыққан шығарсыз. Айтқан күн 36 жыл сияқты. 36 жыл ма? Артында келісіп тұр, екеуіңіз 36 жыл. Майдың іші айтыyorum. Майдың 24-і. Рахмет. Тойлағасын осылай тойлау керек болған шығар бұрында енді. Рахмет. Қош келдіңіздер, жандарым. Қош келдіңіздер. Көке қанша жыл болды отан құрғандарыңызға? 49 жыл 4 ай. Алтын тойға жетіңіздер, бұйырса. Қош келдіңіздер. Так, енді бізде ставим. Азымыз ортада шығайық. Күй бала, келіңіздер. Сіз мына жаққа қарайтыңыз. Бір-бірлеріңізбен қарсы тұрыңыздар. Енді мен неге шығардым? Жалпы біз ер адамдар негізінде жан-жарымызға, әйелімізге көп еркелетіп, жақсы тілектерімізді айта бермейді екенбіз. Ол рас қой енді. Күнде еркелетіп, күнде жылы сөз айтып, ондай жоқ біздің арамызда. Бірақ 15 жыл бұрын отау құрған осы жан-жарымызға ризасыз ба? Риза. Дүниеге ұл қыз келді ғой. Ұлым бар. Ұлыңыз бар. Аллаға сансыз шүкір, саналы салиқалы ұрпақтардан болсын. Енді қазір мен былай жасайын деп тұрмын. Мен сізге микрофон беремін. Сіздің бар еркелігіңізді, бар келіп кеткен қателік болсын, бар жақсы қылықтар болсын, соның барлығын көтеріп сіздің абыройыңызды асқақтатып отырған жан-жарыңыздың есімі Назгүлге бір 30 секунд уақыт берейін. Көзіне тіке қарай аламыз ба? Көзіне тіке қарап тұрып, не айтқым келеді? Алғысымды, рахмет деп, жан-жарыңа деген бір жақсы тілек, жақсы сөзімді арнасам деймін. Ризашылығымды білдіру керек қой, үшін шынында керек. Жақын тұрыңыздар, келіңіздер. 15 жыл бұрын жігіт пен қыз болып, бозбала мен бойжеткен болып, болашақта бірге қадам басқан жанұяның жолдасына деген алғыс ниетін тыңдасақ дейміз. Алғысым жолдасыма шексіз. 15 жыл бойы әр айтқаным айта беремін. Елеу жыл жолдас еді. Жаным деп, алтыным, қайда жүрген адам болсын. Қарындасым сыйлаған кейбір қайда шақырып тұрмын. Осылай деп қызық бірге көре берейік, қолымызбен. Сөз соңында мен сені жақсы көремін. қосып қойсаңыздар болады. Бұл басы. Рахмет. Келіңіздер. Бұл басына да қазір қысы енді бастады. Келіңіздер. Балдыз 15 жыл, 11 сентябрь, 11 қыркүйекте отау құрған жанұя. Рахмет. Ұстаңыз. Жан-жарыңызға ризасыз ба? Риза, бірақ андай сөз айтса онда амар сенбейді. Сенбейді? Сенбейді. Өтін айтсын, бір жерге сұрап кетейін түсінер. Бір жерге сұрап кетейін деп түсінер. Сөйтіп жүрген болыпсың ғой сен онда. Жақсы жылы сөз айтар деп жақын кетіп қалатын болып тұрған бастайын. Енді алыстан тұрсыздар, екеуміз келсеңіздерші. Жақын тұрыңыз. Дүниеге ұл қыз келді. Бір қыз, екі ұлым бар. Бір қыз, екі ұлыңыздың осы дүниеге жарық дүние сыйлаған жан-жарыңызға ризасыз ба? Риза. Бір жақсы етіп тұрып, ақтарылып, жүректен шыққан жылы сөздеріңізді жолдасыңыз арнасаңыз. Көзіне қарай аламыз ба? Көзім алдымызға қарай. Жақын тұрыңыз, жақын.
Ал, мархабат. Шақырайын. Мен сені жақсы көремін. Басқа не екенін. Далаға қарама, әйеліне бар. Жақсы бар бір тем айтып тұрмын ғой. Оны Жан-жақтан батысқа сып тұрған шығар. мен сені жақсы көремін. Өмірде бірге боламыз. Бір жастағы болашағымызды бірге солар естейсін. Солардың тойында осылай бірімізге рахмет. Балдарымыз тойында. Басқа не екенін мен айта алмаймын. Баласының тойында үйге бір-біріне қарап тұрғысы келеді. Соңында жеттіңіздер. Сөз соңында Жаным мен сені жақсы көремін. стоп. Көзіне қарап айтса, ана жаққа қарап айтса сен. Айт. Көзіне қара. Мен сені жақсы көремін. Ей, күлмей айтсайда стоп. Мен сені жақсы көремін. Қосып қойсаңыздар болады. Ішінде тіке қарай алмайтындай не істедің ба? Жан жаққа жауып тұр ғой. Қинадым. Қосып қойсаңыздар болады. Барысы! Рахмет, жан-жағыңызға қолдарыңызға ұстап. Қолдарыңызға ұстап, бірге. Рахмет. Енді бізде неге ақылдасып жатыр. Келіңіздер. 30 жыл болған Жания. Микрофон сізде. Келіңіз алға. Жағын тұрыңыз, жағын. Малыстар көресіздер. Алға шығайықшы келіңіздер. Әжеге. 30 жыл бұрын қандай едіңіздер? 30 жыл бұрын жігіт қыз болып жүрген сәтте бір-бірімізге жақсы тілек айтатын. Күнде бол. Жақсы сөз айтатын. Күнде болса, мынау кейінгі ұрпақ, біз өскелең ұрпақ, жастар көріп өссін. Бір-бірімізге деген сезімімізді, бір-бірімізге деген жақсы ниет тілегімізді арнайтын уақыт келген сәтте. Көке, 30 жыл ішінде бар жақсылықты бірге көрдіңіздер. Ұл-қыздарыңыз Айтпайтын жерін айтып жіберейміз осы жерден. көрейік. Көзіне тіке қарап тұрып, кет көке. Бұл кісіге өте ризамын, негізінде. Біздер бір-бірімізге айтпай түсінетін адамдармыз ғой, көз келмейді. Астанаға дейміз. 30 жыл болды, осыдан бері енді маған енді осы күнге шейін сіңіп Маған қарамаңыз, көке. Маған қарамаңыз. бұл кісіге енді жақсылығы көп, бәрі есер айтпай-ақ қояйын. Мен өзім білдім. Рахмет, алғыс не болды? Сіз бұл кісіні таныстырыңыз. Алғысым шексіз. Көзіне тіке қарап тұрып. Жаным, Ризасыз ба? Көке, ризасыз ба? Сөз соңында мен сені... жастарды қолғанда. Түсінеміз ғой бір. Жоқ, мен сені сыйлайын десеңіздер бар. Айтасыз ба? Айтамын. Айтсаңызшы енді. Айта алмайды. Неге айта алмайсыз? Көзіне тіке қараңызшы, жан-жағыңыздан. Мен айталап тұрмыз, тіке қараңыз. Жан-жағым. Жоқ, мен басқаларға айтайын деп жатырмын. Жан-жағым. Через не хочу увидеть, жан-жағым мен. Жоқ, сіз тыңдасаңызшы бірінші. Мен сені, сені емес, сені деп біз солай дейсіз. Сені құрметтеп өтемін. Міне, қосып қойсаңыздар болады. Жүріп біреуді іздесін, Рахмет. сағыну. Қорқытып ұстап отырған сияқты айтыңыздар. 36 жыл, ну примерно майдың іші. 36 жыл. Келіңіздер. Қош келдіңіздер. Енді бұл кісілер қазір бар, жақсылық бар, қуанышты бірге көрді. Енді пример басында осындай болдыңыздар ма енді? Жас жігіт, қыз, одан кейін салмақ бұзарымыз бар, шаштың жеті бар, ағарақы бар деген сияқты. Бірақ бар жақсылықты бірге көріп өскен, 30 жылға таяған әке мен ана, уже сіздер ата мен әжесіздер. Осындай бақытты күнге жеттіңіздер. Жақындап тұрсаңыз, аға. 36 жыл. Кезек өзіңізде. Көзіне қараңыз. Астық шақта махаббатты сүйем, күйем бәрін айтасың.
Оқиды-ау. Немен жөйлер отырғанда сөйлеп айтсаң, ана тақтап күлер. Жоқ, шын сондай болған. Сондықтан енді өмірден жолдасып өмір ақ сүйреп өтесің ғой. Сүйреп өтесің. Өмірді қосын. Рахмет. Сіз соның әдемі қорытындылап жіберсеңіз күшті болып кетейін деп тұрдым ғой. Өмір бойы бірге болайық деп жатыр. Әкеліз махаббат болса қойсаңыз болады. Рахмет. Қош келдіңіздер. 36 жыл құтты болсын. Алтын тойдырдыңыздар бұйырса. Рахмет. Рахмет. Мә қызықтың бар енді асылайын деп тұрмын. Рахмет. Бізде Алла бұйырса алтын тойға дайындық. 49 жыл 4 ай. Құтты болсын. Рахмет. Микрофон сізге берейін. Екеумізді бірімізге қарап отырсайын ба. Қатар тұрыңыздар, келіңіздер. Біздің жастарға шын үлгі, ұрпаққа өнеге, әке мен ананың қол ұстасып бірге жүргені бұл ұрпақ үшін, ұл қыздарымыз үшін шынайы бақыт. Осы бақыттан Алла айырмасын сіздерді. 49 жыл 4 ай бұрын қандай қол ұстасып бірге махаббат көрдіңіздер, міне әлі сол қалпында ағайын. Қол соғып қойсаңыздар болады осыған. Рахмет. Кезек өзіңіз де ата. Менен 49 жыл бойы екеуміз отау құрмастан бұрын бір-бірімізді ұнатып, осындай өмірге қол ұстасып келе жатырмыз. Өзіміз ұрпақ өсірдік, 2 ұл бір қызым бар. Аллаға шүкір бәрі адам болды, немере шөбере көріп жатырмыз. Енді өмірде тек бар жасылық дейін жолдасым. Сізге айтып жатыр. Өмірде бірге жүріп, бірге қартайық, өмірдің ащы тұсын бірге көріп келатырмыз 49 жыл. Алған өмірде де бала, ұрпақ қызығын көріп тек бақытты өмір сүрейік. Мен сені жақсы көремін. Әкем мен ананың шынайы бір-біріне сүйіспен жүрген, бір-біріне сыйластығын көріп өскен отбасыда ұлықты ұрпақ дүниеге келетін сөзсіз. Аман болыңыздар. Енді бала айтқанды емес, көрген істейді ғой. Сіздердің бір-бірлеріңізге деген сыйластықтарыңыз ұрпақтан ұрпаққа жалғасын тапсын. Аман болыңыздар. 50 жылдық құтты болсын. Ал біздің жанұяларға деген осы әулеттің атынан арнайы сыйлықтарымызды табыс етеміз. Қош келесіздер. Бүгінгі той көтеріп шыққан жанұяларға, әке аналарға, аға жеңгелерге, аталарға, жезделерге, ата мен әжеге ерекше алғыс. Тойыңыз болсын. Міне, өмір осысымен қызға ағайын. 15 жылдық болды, Алла бұйырса міне 15 жыл. Міне этаптан өтесіздер, Алла бұйырса. Сіздер осы деңгейге жетіңіздер, Алла амандығын берсе. Бұл кісілер осы этаптан барлығын өтіп шыққан, бар ащыны, тұщыны, бар суық пен ыстықты бірге көріп, міне соның нәтижесінде Алланың қалауымен 50 жылдыққа қадам басып жатыр. Баршаларыңызға дәл осындай уақытта бірге жетуді бұйыртсын. Аман болыңыздар, тойларына жайғасаңыздар болады. Құрбастар, Жұмабай Мәтес, Алтынбай Қармыраш, Жақсылық Уазима, Берік Мария, Сәкен, Гүлжан, Гүлсара, Ханшайым, Такима, Майра, Нарынбай Нағима, Әліп, Майра, Қайыржан Асима, Ғарипулла, жолдасымен деген. Қош келдіңіздер. Құрбастар, кет қырдың!
Жақсы енді. Бейсенбай Гүлайназов. Осы әулеттің ағайын күніне. Бірақ бүгін құтты болсын да. Құрдас, зейнет жаста келіп жатыр енді. Тағат денсаулық тілеймін. Гүлайназов дейміз. Осылай шауып жүре беріңіз әрқашанда. Зейнет жаста келіп жатсың. Осы жасқа келген сені бірге өстік қой. Аттан да құладың, Гүлайманнан да құладың, құламай енді. Әрқашан шауып жүре берейік, құламай. Бәрімізге де саулықпен, бәрімізге де осындай дастархан болсын, өсін, той болсын, қызық бола берсін. Рахмет. Енді немерелерді қуанта береді, бейсалғаннан кейін. Аман болу тұрған. Ал енді, құрметті қонақтар, бәрімізде тұрғанда Бейсенбай күндері зейнеткерлік жасқа жетіп жатқан тойына қош келдікте. Бейсенбай, туған күні құтты болсын деймін, денің сау болсын деймін. Өсіп жатқан ұл қыздарыңмен, немере жиендеріңмен қызығын көр деймін, қосағар деймін. Ағайын тұрмақыздан жекілер, бәрі аман болсын деймін енді. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын енді. Болашақта дені сау болсын, көргенің осындай той болсын деймін. Құрметті қонақтар, бүгін Бейсенбай Құдасының пенсия жасы құтты болсын. Бейман Бейсенбай алдағы зор денсаулық тілеймін. Ауырмас қалмай, балаша қызығын көріп, демеу шөберелерін қызығын көріп отыра берсін. Енді құрметті қонақтар дейін, енді бізге Бейсенбай бөтен емес, бәрімізде қош келдік, мынандай үлкен керемет аппақ мейрамханаға Бейсенбайдың біздің туған күнін өткізейік. Керемет туған күн бұл, атақты туған күн. Енді мұнда жиналып отырған негізі Бейсенбайдың бөтен адамдар емес, бауырлары, құда-құдағайлары, достары, біздер құрдастары, тағы да көршілер. Енді Бейсенбайға келмеген тек деніне саулық дейін, аман есен осындай жолдасының қасында қыздарың, құлпырған қыздарың бар, ұлың бар, керемет. Солардың ортасында жиендеріңмен немере көріп, достарының ортасында, жаңағы құда-құдағайлардың арасында көңіл көтеріп жүре берген, деніңе саулық, отбасыңа бақыт тілеймін. Құрметті қонақтар, тойшы қауым, бәрімізде бүгін Бейсенбай мен Гүлайманның жайған дастарханына қош келіп жатырмыз. Бейсенбай енді бүгін зейнет жасына, пайғамбар жасына толып жатсын, ақсақалды ата болып жатсын. Денің сау болсын, өміріңіз ұзақ болсын. Балдарыңның ортасында үлкен бәйтерек болып, ақылшы болып отыра бер, жүре бер, немере сүйіңдер, шөбере сүйіңдер. Өмірдің бар қызығын көргендерден тек бар жақсылықты тілеймін. Ауырма, жүзге жетіп, бейнетіңнің зейнетін көріп. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіздер. Бейсенбай Құрдасының 60-қа толып, зейнет жасына өнептесіп жатқан осындай қонақтарына не айтайын? Барлығыңызға денсаулық тілеймін, аман болыңыздар, ауырмаңыздар, Құрдас дені сау болсын, ауырма, ұзақ ғұмыр тілеймін. Енді бейнетіңнің зейнетін көріп, әрі өзіңдесің, істейсің бе, істемейсің бе, деп аласың ба. Біз Бейсенбай екеуміздің бұқтағай кеңес одағы кезінде айырда жүрдік, айырда. Ол кезде айыр ғой. Сол айырдық. Сындырдық деген ғой енді. Ауыр жұмыста жүрдік. Соның арқасында кішкене маңында болып өсіп жатқанымыз. Бейсенбай көзі қайратты, кішкентай болғаннан.
ризамын құдасы денсаулық. Қойын ғой. Бәріңе амандық деймін, аман болыңыздар. Той боласын. Ұзақ ғұмыр кешіңіздер. Немере жеңгеніңіздер. Осылай биылғыңыз жақсы өтсін. Тойлауыңыз. Рахмет көп. Ассалаумағалейкум, көрші халқым. Бүгін мынау қазақтың бейсенбай 63-ге толып, бейнетінің зейнетін көрейін деп жатыр. Ал жағынан сүйіндісін, жақа. Кемпіректердің бір жасқа қартайындар. Аман болыңдар, тәңірген балдары қызын көр, солардан көрген ұрпақты тәрбиелеп, ағалып анамен ақша ата болыңдар. Өмірде бір жақсылық деймін, аман болыңдар, ұрпақ қызын көріңдер. Алenda Бисақа, туасын, манадан бері қолдастар айтып жатыр, соған басыларын аман жүр. Ауырма, осы қалпыңнан айныма жүре ортамызда. Бар жақсылық деймін. Жақсы, бүгінгі мына Аймағамбет тәуелсіздігінде болып жатқан тойларымыз құтты болсын деймін. Біріншіден, енді мына бүгінгі зейнеткерлік жасқа жетіп жатқан Бейсенбай құтты жасың болсын, жасыңа жас қосыла берсін. Қартаймай қасыңдағы Гүлайманды ертіп алып, ақтарыңыздан ерген ұрпақтарыңыздың қызы ауырмай сырқамай жүре беріңіздер. Көрген бейнеттеріңіздің зейнетін көріп, шалқыптасып жүре беріңіздер. Тойға болсын. Қонақтар, қош келіп жатыр бүгін Бейсенбайдың Гүлайманын жайған дастарханына. Құрметтеп шақырғандарыңызға құрдастарымыз деп барлығымыз көп рахмет. Ағайын тумаң мен құда ағай, ағайын бауырларымның ортасында. Енді Бейсенбай жасың құтты болсын, денсаулығың мықты болсын. Енді 63 жас деп жатыр, бірақ деген алдыңда екі ағаң тұрғанда сен қалайдан 63-ге толған қарт деп айтамыз, қария. Бейсенбай әлі жалғыз түрінде тұр. Ол деген сондай қалай деп айтайын. Ана жылқыны ортасында көп жүріп жылқыға мінген, мынандай өте еңбекқор, ат құлағында ойнайтын жігіт болып өсті ғой. Енді Гүлайман біліп, енді өте жақсы. Қасында бірге жүріп келе жатыр. Осы уақытқа дейін өмірде бірге еңбектеніп, осы балаларын өсіріп, қыздарды қияға қондырып, енді сол балалардың қызығын көріңдер. Немере, шөбере, жиеннің қызығын бәрін ортасында, мына достарымен бірге жүре беріңдер. Аман болайық. Сол жақсылығымыз көбейе берсін. Сол бейнеттің зейнетін көре берді. Бар жақсы тілеймін мен. Аман болайық. Барлығында осы жақсы тілеймін. Бисақа, Гүлайманжан, қайырлы жастарың болсын. Мына барлық ағайын туысты бәрін жинап жатсыздар ғой, енді барлығымыз қош келіп жатыр. Менің айтайын дегенім, адам ұрпағымен жұмыс жасайды ғой. Мына көрінген қыздарың керемет жақсы білім беріп, білікті маман иесі ғой. Мақтанатын, біз қыздарыңмен мақтанамыз. Алла болса енді ұлыңның да қызығын көріп, немере жиендерің көп болсын, жақсы болғаны. Тойға жүрек жарды лебізін арнап, осы тойдың төрінен төбе көрсетіп келген қадірлі қонақтарымыздың қатарында көршілеріміз бар. Құдай қосқан көршілеріміз және сұлу жақтарымыз бар. Сейілхан аға Күмісапа, Нұрболсын Нұрсұлу, Аршат Гүлмира, Қырамыс Гүлшат, Аслан Жанар, Амангелді Гүлия, Сағындық Гүлбаршын, Серік Бибінұр, Бейбіт Алия, Сансызбай Асыл, Тілекқабыл Ақмарал, Айтжан, Захар, Бейсенбай есімді қонақтарымызды тойдырына шақырайын. Көршілер! Je
көңілге керемет би үшін. Ал енді құрметті тойшы қауым, қайырлы күн. Бүгін енді мына Бейсенбай көршіміздің бүгін мерейлі зейнеткерлік жасқа шығу тойына келіп жатырмыз. Баршаңызға қуаныш тілеймін. Ал Бейсенбай зейнеткерлік жасың құтты болсын, жастан жасқа жете бер, денің сау болсын, өсіріп отқан ұрпақ қызын көріп, соның ортасында аман есен Гүлайман екеуің аман есен жүре беріңдер. Жиендерінің қызын көріңдер. Енді алда енді 70 жаста осылай тек қуанышта кездесуге жазсын. Аман жүріңдер. Жұмысың жемісті болсын. Жастан жасқа жете бер, тойың тойға аласа берсін. Рахмет. Біздер осы ағайындармен бірге көрсетіп шақырып жатқанына. Біздер 5-6 жыл мына Деркөл кентінде көрші болып тұрып жатырмыз. Ағайындай араласып, жақсы көршіміз. Енді баршаңызға тек жақсылық тілеймін, амандық, елдеріңізге саулық тілеймін. Той тойға аласа берсін. Қайырлы кеш, қымбатты ағайын туыстар. Бейсенбай Гүлайман бүгінгі мынау зейнеткерлік жасқа шығып, біздің қатарымызға келіп, той тойлап, құда жекжатыңды ағайын тума, құрбы құрдас, дос жолдас, Совет армиясы қатарында болған сұлу жақтарыңды бәрін бүгінгі күні жинап жатыр екенсің, ұзағынан болсын. Тек қана 63-пен шектелмесін, алға қарай тойларын тойға аласың. Бейсенбайменен біздер 5-6 жыл көршіміз, ауылдың аңқылдаған, керемет, елде өскен азаматы, оған қасындағы жұбайы да сай айналайын өсірген ұрпақтың қызығын көріңдер. Жақсы, керемет ұстаз, ақ қалақты абзалған дәрігерлер өсірдіңдер. Мынау ұлың аман болсын, сауығып кетсін. Соның қызығын көріп, келін түсіріп, немере сүюге біз көршілер атынан тілектеспіз. Денің сау аман жүр. 63 деген ештеңе емес. Ол денің сау болса, әр қарай жұмысыңды жасап, жүре бер, екеуің тек қана үйлеріңмен, төрлеріңмен қонақ кетпесін, іргеміз құтты болсын, заманымыз тыныш болсын, ұрпақ қызығын көрейік, отырған жерің төр болсын, әрқашанда тек қуанышта кездесуге Алла нәсіп етсін. Рахмет. Ассалаумағалейкумдер, қонақтар. Енді бүгін деген мына Бейсенбай өлінің тойы болып жатыр, енді жиналып жатырмыз, бәріміз басымыз қосып қуаныштымыз. Өте мына Бейсенбай мен өліге біздер деген ірге көрші боламыз. Бір шаруаға тұрамыз деген сөз ғой. Енді біз деген ол деген бір жас жігіт деген бастады үй салуға, бірақ та ауырып қалып кетіп қалып, сосын ойлап отырмыз. Ой, қандай көрші береді екен айдеді. Енді Құдай беріп тұр, мына Бейсенбай мен өле келді деген бір-бірімізді нетіп, ақмен соғып үйді бірге араласып тұрамыз. Енді мына пенсионер, я еще молодой деп жүреді, енді бүгін де күн келген, пенсионер болып жатыр енді. Құттықтаймын, деймін ба. Енді семьяңызға зор денсаулық, мол бақыт, ауырмандар өлекі деген қалай айтатын бір көште қатайындар, бала-шағаңыз аман болсын, немере шөбере сүйіп араңызда жүре беріңдер. Мына көріп тұр, мына сыйлайтын кісілер көп келмеген болар, наверное, сол жақтар бар, құдалар деген сияқты. Өзім есім Нұр болсын болады, руым Серкеш, Тамбовский. Сол жақта мені постоянно подколка жасайды, орысын деп. Солай тұрамыз енді. Аман салыңдар енді. Ал енді құрметті қонақтар, бүгін енді көрші ақа мен көрші апаның дастарханынан қош келіп жатыр. Енді көрші ақа, жасыңыз құтты болсын, деніңіз сау болып, осы бала-шағаның қызын көріп, жиендеріңіз қызын көріп, енді ортамызда аман есен жүре беріңіз. Не айтамын?
ортамызда сыйлысыз, көршілер. Аман отырыңыз, аман отырайық. Тек қуанышта кездесуге ортаға насып. Көрші бізге тілеймін. Құрметтеріңізге көп рахмет. Зейнет жасын құтты болсын. Аша деген жұмыста сәлем айтып жатыр. Айтып жатқан тілектердің бәрі қабыл болсын. Сіздің жанұяға тек тілейтін әлемдегі бар жақсылықты тілеймін. Ал құрметті ағайындар, мына бүгін енді Бейсенбай сұлу жағымыздың енді 60 жасына келіп жатсыз. Көп рахмет бәріңізге. Денсаулық болсын Бейсақа, енді менің сау болсын, балдарың қызығын көр, Гүлайым екеуің бірдей жүр. Қартайыңдар, енді жастарың жақсылықта болайын, аман болайын. Менің сау болсын, балдарың қызығын көріп осылай отыра береді. Менің сау болсын. Немере шөбере сүйіңіз. Мен өзім есімді айтыркімін. Оруым күшпен, бұна қайдақ жақтықпын, қайдақ жақтықпын. Есім аман келді. Қазайым бар, қазір. Әлдеті тұрды. Оның ұруын айтып олмайды, оны. Бір жаққа кетіп қалып. Ал енді, құрметті қонақтар, қайырлы күн. Бүгін бәріміз Бейсенбай мен Гүлайымның шағарына қош келіп жатыр енді. Исақай мынау пайғамбар жасы құтты болсын. Жаңа осының алдында айтқан үлкен кісілерді олардың құда жекжаттың ағайын тұманың аяқтасына қосыламын енді. Біздер осыдан 45 жыл бұрын бозбала болып армияға барып, 2 жыл достасып, бір нанды болып деген жігіттерміз. Әрбіріміз әр жақтан келіп, ішінде орысша білетіні бар, білмейтіні бар. Сонымен сөйтіп 2 жыл дос болып, 2 жыл армия бітіріп келгенбіз. Енді жасы құтты болсын, денсаулығы мықты болсын, Гүлайым екеуің тек дүниеде не жақсы соның бәрін тілеймін сіздерге. Балам жасыл, соның тойына келейік. Ал менің есімім Сағындық, Жымпитыдан болам. Жолдасым Гүлбаршын, Алаша, өзім Масқармын. Қайырлы жақтар болсын, зейнет жасы құтты болсын. Дені сау болсын, қыздардың, балдардың, жиендер. Жақсын көре беріңіз. Амандықта жүрейік. Құрметті Бейсенбай Гүлайым, жастарың құтты болсын, зейнет жастарың. Әлі жат жастың осылай жүре беріңдер, денлерің сау болсын, балдарың қызығын көріңдер. Енді мен өзім таныстыра кетсем, сұлу жағы Самсыбай келе алмайған жұмыстарымен осыншама келіп сізге сәлем айтып жатыр. Өзім атым Асыл, Бурдан қызымын, ұлым Шеркеш. Менің ұлым Шеркеш. Болды ба? Алжал сені құрметті қонақтар. Бейсенбай мен Гүлайымның тойына қош келдік. Енді Бейсенбай билетке шыққан жасы құтты болсын. Дені сау болсын. Гүлайым екеуің бір төсеге қатайындар. Мана қосылады бар, соған мен қосыламын. Дені сау болсын. Немере шөберген қызым бар, осы арамызда көре береді. Біздер енді Бейсенбайды сұлу жағымыз. Екеуін бірге жаттық. Мына айтсаң үшеуміз. Балдарымыз бар. Бас аяқта болып. Мен де сол Тайпақтікім, Ишінсай деген ауылдан. Ұрым Алаша, қоңыр бөлген Алаша. Атын Киек қауым, жолдасым Нақмарал. Тойларын тойлы боласын. Қартайма осылай қарамыз өре бер. Құдайдың жасып берген жасын жасап, Гүлайым екеуін бүтесе қартай берген. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар. Енді Бейсенбай келіп жатқан құтты болсын, пенсияны. Мына Бейсенбай біздер деген 18 жасымызда армияға бірге кетті. 80 жылы. Одан кейін 2 жыл бірге болып, бірге жүріп, әлі құрдас, 3 құрдаспыз. Әлі тағы басқа жақтар көп. Ал қайтесі аман болыңыз, бала-шағаның қызығын көріңіз. Бүкіл жақсылық тілеймін сіздерге. Мен өзімді қысқаша таныстырайын.
мен оның байбақтың әтекесімін, өзім тайпақтікімін. Қазір енді Шапай районы Батырдың ауылында. Жақсы қайдайсың. Ал жақсы енді мына сыйлыда құрметті тойшы қауым, бәріміз де қош келдік мына құрдасымыз Бейсенбайдың мерейтойына. Ал құрдас енді құтты жасың болсын, зейнетке шығып жатсын, денің сау болсын, жолдасыңмен бір жастықта қартай әдемі. Енді жанұяңның де қызығына қуанышына бөленейін. Тек әулетіңмен тойға қуанышқа келейін. Менің есімім Қалиолла, Шағатай Қарамас ауылынан. Рахмет. Құттықтаймыз, қош келдіңіздер. Қош
ұрпақтары білдіреді. Жаңа ғана өздеріңіз тілектеріңізді айтып кеттіңіздер. Осы тойдың өтуіне бірден бір тікелей қатысы бар осы ұл-қыздары ұрпақтар деп. Ендеше қыз күйеулердің, жиендердің, ұрпақтарының әдемі ақ тілегін жолдауға рұқсат етіңіздер. Сізбен біз болып бүгінгі тойдың төрінде ерекше құрмет, қошеметімізді көрсетіп, Медет Әсел, Сайлау Назгүл, Саламат Жадыра, Данияр Айдана, Әлібек Бақтыгүл, Тағай Айнаш, Құрманбек Гаухар, Әділет Еңбек, Каусар, Карима, Зерде Азиз, Зейін Абдурахман есімді қыз күйеулерін, жиендерін ортаға шақырайын. Қош келдіңіздер! Құрметті қонақтар, қайнағаның туғанын қош келесіздер. Қайнаға туған құтты болсын. 63 жасыңыз. Зейнет жасқа келдіңіз. Зейнеттен көріңіз. Ақшаңыз мол болсын. Пенсияны көбейе берсін. Қайдар жиендерің қызығын көре беріңіздер. Әділеттің қызығын көбейіп жақсы болды. Тойға келейік айтты. Әділет үйлен енді. Құда болып қарайын енді. Өзім барам дейді, сұрағым дейді, қайнаған дейді. Әділет дейді. Бәріңе денсаулық дейді бар. Қайдерісті аман шықпай. Бәріңізді қош келдіңіздер, қайнаған туғанымен. Осы немере шөбере көріп жүре беріңіздер. Ұзағали бажар айтқандай, жасқа жетті. Одан асып кетіңіз, Ұзағали бажар. Жасына жатыр. Сақал шығармаңыз. Бәріңе денсаулық дейді, рахмет көп-көп. Күйеу ойласың мен. Сәрсен деген ән жерде адам бар, ағасы соның күйеу ойласың екі жыл. Жаңа қайнап бақтырып қап, бажам бар жаңа көп. Қалғандар бәрі балқыздар ғой, басында жауы жоқ. Бажаларым бар. Бісмәлесе, жасыңыз құтты болсын, деніңіз сау болсын, жеңгеңіздің қасында аппақ жас болып жүргеніңіздің. Құрметті қонақтар, әкеміздің туған күні. Қош келдіңіздер баршаңызда. Таңдайтындарға мен жаңа әкеміздің тұңғыш қызымын, есімі Бақытгүл, Эндерден келіп отырмын. Енді баршаңызға қош келдіңіздер деймін. Енді әкемізге тек қана тілек, тек қана жақсылық, жүректен шыққан бір шумақ өлеңімді айтқым келеді. Әкешім құтты болсын туған күнің, жайдары жанарына енбесін мұң, пайғамбардың жасына жеттің міне, ұрпағың арнап жатыр тойды бүгін. Самайдағы ақшашына қарыздарымыз, өміріңізге арнағансыз. Бір әкенің тәрбиесін бере алмайды, өтсек те оқуынан мектептің жүз. Әрбір келген тағдырдың сынағына қасқайып қарсы тұрдың, бақпадыңыз. Өмірде армандар таусылған ба, анашыммен қартайшып тек бір жастықта, дұғама қосып жүрем әрқашанда. Жалғыз ұлым сырқаттан тез айықса, Алла қолда бұл күнде келер алға. Ата-ананың үміті мен дұғасы осы, жақсы тілек айтылсыншы осы тойда. Алланың берген ғұмыры ұзақ болса, 90 жасты тойлауда, бұйырса 100 жасты да тойла ойда.
Құттай, қуанышыңыз заман болсын, тойларыңыз тойлауаса берсін, зейнетақыңыз көп болсын, бар жақсылықты тілеймін, ең бастысы деніңіз сау болсын, ауырмаңыз осылай достарыңыздың, осылай туысқандарыңыздың ортасында тек той тойлап жүре беріңіздер дегім келеді. Бар жақсылықты тілеймін, рахмет көп. Sizin bugün ziynet жасыңызға жиналғанына оқуға жасыңыз құтты болсын. Зейнетке рахат өміріңіз, деніңіз сау болсын. Сенбай туғаныңыз құтты болсын, деніңіз сау болсын, ауырмаңыз, немере жиендеріңіз қызығын көріңіз, бар жақсылық тілеймін. Папа Каварманмен, біздің сауық сіздерге ауырмаңыз, қасымызда жүре беріңіз, арзымай сіздерге. Келген қонақтарға көп рахмет, уақытыңыз бөліп, бәріңіздің сауық, айтқан сөзіңізге келсем. Ауырма папа, сауық сау. Денсаулық тілеймін. Ұзақ өмір, бақытты, папасын жақсы көреді. Hoş geldinizler. Yani ben tamaktan ağırlığında, böyle takımdan vakitlerinizi gördüğünüzde başlayın zamanımız. Mesela adamımızın nasıl devam edecek, 63 yaşı, 1 yaşa yönetli. Falan yaşlarımızda, böyle tamamlarımızda paylaştınız. Her yeri aşağıda koyu olsun. Fakat nasıl tuttu olsun. Nasıl kullanmamız, dinimiz sağlamak, almamız, dinimizde sayılmaklığı, dinimizin kazanmamız, olamadığımız burası da atlayıp, kızlarımızın zihinlerimizi, oyunda aydınlıkın kızının kırmızasın. Onun nasıl uzak olsun, dinimizde. O sürece şartta adayım koyulsun. Allah Teala rahmet olsun. Filmin keşke olmadığını öğreniriz. Anlamayı daha sürekli sorumlu olsun. Қадірменді қонақтар, барша келген папамның қуанышын бөлісуге құда-құдағайлар, мама, папа, достары, көршілер, ауылдастар, туысқандар, нағашылардың бәріңізге мың алғыс. Уақыт тауып келгендеріңізге, мына заманда уақыт алып келгеніңізге үлкен құрмет деп ойлаймын мен. Рахмет сыйластықтарыңызға, әрқайсыңыздың үйіңізде осындай қуаныш болсын. Ал папам, саған не тілеймін енді, папатайым дейді. Аллаға шүкір деп әйтеуір 63-ге де келдің, папа. Бізді айтатын еді бұрын папа. Сендер дегенмен шашыңды ағартқанда 50-ге жеткізбейтін шығарсыздар деп. Сөйтіп ала деп 50-ге де жеттің, енді 60-қа жетіп зейнет жасына да келдің. Папа, жасыңыз ұзақ болсын, ең бастысы денсаулық. Бәріміз де білеміз, денсаулық болса, қалғаны бәрі мәселе емес. Бәрі де шешіледі, бәрі де уақыттың шаруасы. Бүгінгі тойыңызды тойлау енді біз үшін үлкен бір жауапкершілік болды. Жақсы өтіп жатыр деп ойлаймын. Бұның бәрі сізге деген құрмет. Мама екеуміз тату-тәтті осылай бізге үлгі болып жүре беріңіз алдымызда. Папам деген бізді оқытам, тоқтам, өсірейін деп. Көп қиналды кезінде.
папа, еңбегің қызығын көріп жатсың сен. Енді жалғыздығын жазып кетсін. Самый главный ауырма папа. Басың аман болсын. Біздің балдарымыздың қызығын нәсіп етсін. 100 жаса. Осылай достарының, құрдастарының, құда жекжаттардың арасында сыйың төмендемей, мақтанышымыз болып, мама екеуміз жүре береміз. Біз сіздерді қатты жақсы көреміз. Аман болыңыздар. Өте көп рахмет сіздерге, алғысым мың. Сіздердің дастархандарыңызда, сіздердің отбасыларыңызда да осындай кереметтей той бола берсін деймін. Ал папа, мама, папа, мереке жасың құтты болсын, зейнет жасың 100 жаса. Мен тек Құдайға шүкірден басқа ештеңе айтпаймын. Сендей ата-аналардың барына тек қана шүкірден осы күнге жеткізген, естіп шалқып жүргеніміздің пейілден арқаларын. Талай қиындық көрдіңдер ғой, осы уақытқа шейін бейнет көрдіңдер, талай бейнетті түрін көрдіңдер, енді тек зейнетін көрдіңдер, басқа ештеңе істемеймін. Ата 63 жасқа болсын, денсаулығың жақсы болып, сіздің осы келген жасыңыз құтты болсын. Қымбатты нағашыда, сізді туған күніңізбен құттықтаймын. Сізге зор денсаулық, ұзақ ғұмыр тілеймін. Әр күніңіз қуанышқа және де берекетке толы болсын. Біздің қасымызда аман есен жүре беріңіз. Көңіліңіз әрқашанда шықты, жүрегіңіз нұрлы болсын. Сіздің берген ақыл кеңестердің бәрі бізге көмектеседі. 100 жасаңыз. Нағашыда 63 жасыңыз құтты болсын. Жастан жасқа шырайыңыз Алла сізге ұзақ ғұмыр мен мықты денсаулық, қуаныш берсін. Ортамызда жарқырап осылай жүре. Жастығыңызға бара беріңіз, ауырмаңыз, аспаныңыз ашық болсын. Туғаныңыз құтты болсын. Ауырмаңыз, аспаныңыз ашық болсын, жолыңыз ашық болсын, тағы да толыңыз. Ерекше алғысымыз бар. Кеште жүріп жатқан команда жігіт көп алғыс келіп жүріп жатыр. Камераға түсіп жатқан оған да рахмет. Сарайдың ұжымына да көп рахмет. Дәмді тамақтарын уақытында әкеліп жүріп жатыр. Баршаңызға көп рахмет. Дендеріңіз сау болсын, жұмыстар жемісті болсын батаңыздар. Келе жеткен жасыңыз құтты болсын, сізге өмірдегі бар жақсылықты тілеймін. Жаңағы айтылған барлық жас тілектердің бәріне қосыламын. Ең бастысы айтқым келгені сіздің денсаулығыңыз мықты болсын. Өткендері сізге обещать еткен, егер дейтін тұрмысқа шығып жатсаңыз, мен басқадан болып қаларсыз деп. Соған дейін тек аман, есен, саулықта, бақытта жүріңіз. Бәрін айтып жатыр ғой, ұйымдастырды осы мерейтойды деп балалар. Одан бөлек біз жаңағы әке-шешемізге шипажайға путевка сыйлығымыз бар, тағы жаңа айтылмай Бұйырса барады ғой шипажайға. Өздері таңдайды. Нұрберген, ой, бәрекелді. Рахмет, аман есен демалып беріңіздер. Рахмет, енді жалпы бізде қазақта 63 енді зейнет жасы дейміз. Зейнетке шыққаннан кейін көп ойлайтынбыз. Бала, немере, шөбере деп.
дұрысында демалу керек дейді ғой. Демалыңыздар. Осыған дейін осы ұрпақты өсіру үшін дүниеге алып келіп, бұл кісілерді өсіп өндіру үшін жұмыстандыңыздар ғой шынына келгенде. Енді бұл кісілер сіздерге жұмыстанып жатыр. Аман есен ұрпақ қызығын көріп демалып жүре беріңіздер. Пенсияның қызығын екеуіңіз көріңіздер. Содан кейін бар басқаларға таратасыз. Біздің балдызыңыз бар ғой жаңа ақша берді. Жақсы. Рахмет, аман болыңыздар. Қуаныштарыңыз құтты болсын. Суретке түсіп алайықшы, барлығымыз есен әдемі. Ендігі кезек той иелерінде. Алтындай уақытын арнап келген, уақыт жоқ заманда уақыт тауып келген сіздерге мың алғыс. Өздеріңізбен бірге әдемі той көрдік. Енді бұл сіздердің осы тойға келіп қадам басуларыңыз Алланың бұйрығы және осы той иелерінің абырой бедел деп білеміз. Әр шаңырақта той болсын. Бүгінгі тілеген тілектеріңіз Аллах тағала еселеп берсін сіздерге. Ұлықты қылықты ұлы қыздарыңыздың жақсылығын көріңіздер. Ұрпақ сүйіңіздер, ұрпақ қызығын көріңіздер. Той төрінде әкеміз бен анамыз алдырайын. Той иелері, қош келдіңіздер. Қосыға. Рахмет, қош келдіңіздер. Ал той иелері қуаныш құтты болсын. Көрер қызық мол болсын. Әулетте тек жақсылық болсын. Аман жүріңіздер. 80, 90, 100 жасты тойлайтын уақытты, сол уақыт күнінде Алла нәсіп етсін сіздерге. Аман болыңыздар. Адамнан арман таусылған ба, арман артылған ба? Армандарыңызға жетіңіздер. Енді құрметті қонақтар, бүгін қызығыма келіп қуанышымды бөлісіп, тойын келе жатқанға көп рахмет. Мына жерде жатқан құдаларым бар, құрдастарым бар, коллективім бар, жұмыстастарым деген бәріне де су жақтарым бар, ағайындым бар, бауырларым бар, көршілерім бар, бәріне де көп рахмет. Осы жасырған тауылғандарыңа бәріне де осындай қуаныш, той, жақсылық, осындай қызықтар жайқалып жүре беріңіздер осылай бүгінгідей. Денсаулық тілеймін, аман болыңдар. Отбасыларыма денсаулық беріңіздер. Осы қызықтан қалмай амансыз жүре беріңіздер. Енді құрметті біздің бүгінгі тойымыздың қонақтары, қош келдіңіздер. Барлықтарыңызға да көп рахмет. Осындай алтын уақыттарыңды бөліп келіп жатқандарыңа алыстан, жақыннан жаңағы көп алғысым шексіз сіздерге деген. Енді барлықтарыңа рахмет деймін. Барлықтарың шаңырақтарында той болсын, той думан болсын. Мына жерде бірінші құдағайлар, айтайын мына жерде жоғарыда отырған орындарыңыз әр кезде төл болсын деймін. Осылай той тойлап жүре беріңіздер. Қайынағаларым, қайынапаларым, жезден, абысындарым, мына жерде құрдастар, нағашыларым, көршілерім бәріне бөлек рахмет айтайын.
келіндерім, қайындеріме, бәріне көп сол жақтары мына жерде достарым, жұмыстастарына көп алғысым шексіз. Өзім мына бауырларыма да барлықтарыңызға рахмет айтамын. Көрген ниеттерім тек той-тойлау болсын. Тойдан болсам аяғырақ, той-тойлауға деп жүре беріңіздер деймін, алтынақтарым саған ғой. Не айтамын, дендеріне саулық береді. Алла тағала тек дендеріне саулық берсін, ауырмаңыздар. Осы ағайын қолдың ұжымдарына да көп рахмет айтамын. Дәмді тамақтарымен осындай кең дастархан жайған. Қыз күйеулеріне, балама рахмет айтамын. Осында көтеріп алып жатырған қыздарымыз ештеңеге араластырған жоқ, ештеңе сұраған жоқ. Біздер тек спискіні беріп қойдық та отырдық. Осындай дастархан жайып жатыр, осындай жерде әйтеуір. Адресін де білмеймін, арасы адасы әлем жүктігі үшін. Сол рахмет қыздарым, күйеу балдарым, балама сіздерге көп рахмет. Мына жерден Альбина келіп отыр, Айдана, Жадыра, барлықтарына да рахмет. Достар ұтып қалып отырған орындары, бай-бай кетіп қалған жерлер болса кешірім сұраймыз. Қыздарым әзірлегендері өздері айтты, папа сенің зейнет жасап жүрейік деп. Папасы қарсы болып жоқ, папа 70 жасыңа шейін бір жөні болар. Осы зейнет жасында жасап жүреміз, ағайын тумада құрдастарың да, құдаларың да жан жақтысың ғой деп үйге сыймайды, осындай әзірлегіміз келесін. Қыз күйеулерімізге айтылатын ғой бәріне, қыз күйеулері. Күйеу балдарым, солардың арқасы ғой, сендерін шалқып жүргенде. Рахмет барлықтарына. Осы жаңағы Хамады балам саған да рахмет, музыкант балдарыма да бәріне рахмет. Мәнің жүргенің балам еді ғой. Айтылмай алла. Көршілерімді бәріне шын жүректен рахметін алғысым шексіз. Ресторанға да айттым ғой. Ағайын қолдың ұжымдарына дедім ғой. Тамақ істедім ағына бастықтары бар, барлықтарына рахмет. Не айтылмай тағы да. Айтқан сияқтым рахмет. Басқа ештеңе. Рахмет, қымбатты ағайын. Енді қазір заман тыныш, Аллаға шүкір. Не жасаймыз, қайда жасаймыз, мүмкіндік болса барлығы болады. Енді осы сіздерге қызмет жасап жүрген ерекше алғыс даяшы қарындастарымыз. Алып бер деген алып бер, салып бер деген салып бер, сіздерге бар қызмет жасап жүрген, тікесінен тік тұрып қызмет көрсетіп жүрген қарындастарымызға ерекше алғыс білдіреміз. Бір қошематтар қойсаңыздар. Көп рахмет. Ал біз сыйлықтар дайындап жатырмыз, келіңіздер. Жақсы сыйлықтарды соңына, тамақтың тәттісі соңына қоямыз ғой біз. Келіңіздер, екеуі ақылдасты, сол жерден кімді қалай береміз, кімге береміз, соның бәрін шешіп қойған сияқтымыз, Кімге? Жұмыстастардан бір адам ортаға шақырайыншы. Жұмыстастардан бір адам. Как раз сезон болған шашлықтың сезоны. Сосын күміс апамызға, көрші апа. Күміс апа, қош келдіңіз. Алсыңдар. Қош келдіңіздер. Ақылдасуға бабымен бағым кіріп кетті. Кімге? Кім? Ханым апа! Қош келдіңіз, ханым апа! Алсыңдар! Ханым апа! Тоқтаңыздар, ұшуағын сіз айтыңыз, кімге береміз? Айтыңыз, любой подарок, любойына қараңыздар, кімге береміз? Жоқ, кімге? Бір адам. Әсема. Кім?
Асима апаны ортаға шақырайын. Қош келдіңіз. Қошемет болма. Сізге рахмет құтты болсын. Просто подарок беріп жатырмыз. Атын не деп жатыр, кімге бер дейді? Айғаным бөлемі. Айғаным бөлесі. Кімге? Жансұлу жеңгеге. Жансұлу жеңгеміз. Қош келдіңіз жеңеше. Күшті ғой осылай берген маған негізі. Ендігі приздік Гауһар өзі берсінші. Гауһар, айтшы кімге? Екеуміз ақылдасып алып, кім? Құбайдолла ағамыз. Құбайдолла ағамыз. Күшті қарап отырсыз ағасыз. Күшті қарап отырғаныңызға сізге рахмет айтамын. Қосақ қойыңыздар. Рахмет. Болды ма? Бітті ғой. Рахмет. Бата алайық енді. Рахмет. Той осымен тәмам. Осы шаңыраққа тойға келіңіздер. Дастархан батасы үлкен үстелде. Дастархандарың тоқ болсын, уайым қайғыларың жоқ болсын. Айлы міндет асымаңдар, жағыл міндет асымаңдар. Бағдәулет берсін бастарыңа, ғұмыр берсін жастарыңа. Бәле-жаларын шайтан жоламасын қастарыңа. Иман байлығы берсін, құт береке бәрі қонсын. Айтқан батамды бір Алла қабыл етсін. Көп рахмет. Тек жеңілсіңдерді жүздесейік, қой қызығын бірге-бірге өздейік.